Өзі қызмет істейтін қытайлық синопик компаниясын сотқа беріп жүрген Руслан Қожахмет бүгін жұмыс берушісі соққыға жығып, 6 жасар баласын қорқытқанын хабарлады. Оқиға компания кеңсесінде орын алды. Ұялы телефонға түсірілген мына бейне жазбада. Компанияның бейресми директоры бірінші қытай, кейіннен ағылшын тілінде қарамағындағыларға баланы кеңседен көтеріп, шығарып тастауды бұйырады. Сосын өзі баланы телефонға түсіре бастайды. Баласын суретке түсіртпеу үшін кедергі келтірмекші болған әкесін қытай азаматы жұдырықпен ұрады. Соққыдан кейін ет қызумен ештеңені байқамай қалдым деген Руслан білегінің сыздағанын үйіне жеткенде бірақ сезген. Жедел жәрдем шақырған кезде дәрігерлер оған ауруханаға барып тексерілмесе болмайтынын айтқан. Наложили гипс. Дәрігерлер қолдың ішкі сүйектеріне зақым тигенде гипс салып берді. Меніңше сынақ қойған жоқ. Қатты соққыдан ет ауырып немесе сүйекке жарық түскен шығар. Қандай жағдай болмасын жұмыс берушімнің қол көтергенін дәлелдейтін медициналық қағаз алып алдым. Компания директоры бұған дейін жұмыс барысында адам төзгісіз талаптар қойды. Кейін компьютер сынды заттарымды алып қалды. Енді міне соққыға жықты. Мен заң жүзінде жауап беруін талап ететін боламын. Дәрігердің қарауына алып барған 6 жасар жәңгірін кеңсесіне өзімен ерте барған Руслан оқиғадан кейін баласын жұмысына алып барғанына өкінгенін жасырмады. Баланың көзінше ыңғайсыз жағдайға қалып, оның сеніміне балта шаптым ба деп алаңдайды. Ал жәңгірдің өзі ешкімен сөйлескісі келмейді. Оқиға жайлы ойын анасымен ғана бөлісіпті. Ол маған енді әкемнің жұмысына алып бармаңдаршы. Ол жердегі қытайлар әкеме атылды. Енді мені ұрулары мүмкін деді. Мама мүмкін үйден пышақ алып алармыз, қорғану үшін деді. Көлікпен барып әкеңді үйге әкелейік десем, мен қорған баңдаршы, мен қару емеспін ғой, мені араластырмаңдар деп ашуланды. Бала шошынып қалған. Айтылған жағдайға байланысты синопик компаниясының басшылығынан пікір алмақшы болдық. Журналистерді көре сала, есігін қымтанған синопик қызметкерлерінің ішінен заңгері ғана сөйлесуге шықты. Нет, я говорю, сіздер ресми хат жолдаңыздар компания директорына. Сосын біздер жауап береміз ба, жоқ па, ол жағын хабарлайтын боламыз. Потом рассмотрим, а потом уже решим, будем разговаривать. Руслан Қожахмет жұмыс берушісінің қол көтеруіне прокуратураға жазған арызы себеп болуы мүмкін деп болжайды. Себебі Русланның шағымы бойынша келдік деп компания басшылығына көші-қон полициясы тексеріс жұмыстарын жүргізген. Сотта құқығымды қорғап шығып, қызметімді осы мекемеде жалғастырам деген Руслан сот әділ үкім шығармаса елден кетем деп отыр. Үкіметке әрине ренжимін, сосын бәрібір мына жақтан азаматтың өзінің паспортын жыртып бере саламын, оларға кетіп қаламын мына жақтан. Басқа шетелге сол жақта кім мені көрмейтеді, сол кім менің құқықты қорғайды. Қытайлық жұмысшыдан жалақым не себепті 10 есеге аз деп шағымданған синопик компаниясы директор орынбасарының шағымы бойынша сот отырысы қыркүйектің 6-сына белгіленген болатын. Заңгер 5 айға созылған сотқа жұма күні нүкте қойылады деп отыр. Вы же видели, как вчера адвокат себя вел?